Марат келін Бауыржанға айғайлап. Бауыржан соны ютубтан өшіріп тастады. Әй, өзің үшін. Апамыз, апа бірге деңіз, мен түсіріп отырмын, апа. Просто кейінгі естелік ютубта жоғалмай. Құдай, құдай, апа бірдеңе деңіз, мен түсіріп отырмын. Апа бірдеңе деңіз. Сөйлеңіз дейді. Сөйлеңіз дейді. Киноға түсіріп отырмын сізді, киноға. А бірдеңе деңіз деймін. Естіген жоқ, айтшы. Сөз сөйлеңіз дейді. Сөз сөйлеңіз дейді. Түсіп отыр, Сөйлеңіз сөз шатақ дейді. жоқ. Ой, ой, елін айтам енді міне. Жақсылыққа айтып. Мараттың денсаулығың жақсы болсын әкем. Айтсын, әмин. Бала шағаларың қызығын көр. Міне осы отырған үстелде тойда отырғандай, тойдан той қыласың. Жақсылық бола берсін әкем сендерге. Айтсын. Келініңмен жарасып оттың әкем, шай құйғанның жағында келін. Ай. Сізге де Құдай нәсіп етсін осындай бір келінді. Аха. Апай сіз. Ал енді аман есен жазылып келуімен жазылып кет. Бәрі жақсылықты тілейік. Қосағымен қоса, бала шағаң қызығын көр. Келінмен балаларың, ұлдарыңның. Әмесе осы жақсылықта өстіп отыра берейік. Айтсын. Бәріміз басымыз аман, деніміз сау болсын, аспанымыз ашық, еліміз тыныш болсын. Айтсын, әмин. Бәріміз аман болайық. Әмин. О, енді вот бұны жіберемін, это на история дейді. Міне. Бұрынғының үстел, бұрынғының келін. Ал, құдаша. Ал енді құда құдағи, құда енді ауырмаңыз, деніңіз сау болсын. Құдағи екеуміз бір жастықта қартайыңыз енді. Мына келінмен болдың, дені сау болып, бала шағаларыңыз аман болсын, солардың қызықтан тоймен жүре беріңіздер, құдағи екеулеріңіз. Келініміз енді кішкене бөпелі болсын енді, соған тілектесім. Айтсын. Жатсақ тұрсақ Алла берсін. Бір бала болсын, Алла тағала бере көрсін. Ал, Ардақ. Красавица. Ауырмаңыз. Ең бірінші байлық денсаулық дейді, деніміз сау болсын. Жылдан жылға аман есен жете берейік. Тек қана жақсылық тілеймін, дастарханыңыз тек қана жақсылыққа жайылсын. Ой, айтсын, рахмет сізге. Так, мына кісі қазір. Ой, көріне ме, көрінбей ме? Ой, пришел. Ұялды.